Армыстыр күлбой ана Алматы бағдарламасының көрермендері күнде таңертең ұйқыдан тұрғанда шаш қобдырап тұратыны бар. Олай болса, біз бүгін Сән-Кеңес айдарында бар жоғы 2 минуттың ішінде жасалынатын керемет шаш үлгісін көрсететін боламыз. Жылдам жасалатын шаш үлгісін жасау үшін бізге созылмалы бау, тарақ пен бірнеше терекшітер қажет. Ең бірінші, өзіміздің кекілдерімізді бөлек алып қою керекпіз. Өйткені олар өзге шаштармен қосылып кетуі мүмкін. Енді кезекте мына жақтағы өзге шаштарды алып, алдымыздан өрім жасаймыз. Қазір қызық көрінуі мүмкін, себебі біз сақал өретін боламыз. Самайыңыздағы шаштарды иек астына біріктіріп өресіз. Қалған шашты аз-аздан өрімге бейнедегідей кезекпен қосып отырыңыз. Дәл осы әдіспен шашыңызды толығымен өріп, созылмалы баумен бекітеміз. Біздің шаш үлгіміз дайын. Дәл осындай шаш үлгімен күн суық кезде құлақтарыңыз қатып қалмайды. Қалжындаймын, әлі шаш үлгісі біткен жоқ. Енді ең қызық жерге келдік. Дәл қазір мына өрілген шаштың барлығын жайлап былай. Қажет. Кері қайрылған шашты дұрыс орнықтырып терекшітермен бекітіңіз. Енді кекіліңізді ретке келтіріп, шашқа арналған қатырғыш лакты септеңіз болды. Біздің бар болғаны 2 минуттың ішінде жасалатын шаш үлгіміз дайын. Дәл осындай шаш үлгісімен сіз күндіз жұмысқа, кешке, түрлі салтанатты кештерге барсаңыз болады.